қазір мынау орысша сөйлеп қазақша не болып жатқанын осылардың ақылы әлсіз дәлелдеп отырмыз да, мынау олардың ақымақ екенін, ақымақ екенін дәлелдеу үшін мынау орыс тілді қазақтардың ақымағын дәлелдеу үшін әуелі айналып келгенде біз өзіміз мынау қазақ тілді қоғам мысалы Мұхтар Шахановтан бастап сөздің қасиетін қадірін білмейміз да. Міне жақсы аға, біз ұлтшыл ғой. Енді ұлтшыл болса неге бөрік тұрмайсың деген сұрақты мен қояр едім да. Шипадан бастап едім. Мұхтар Мағауинге қояр едім, осы Дулат Исабековке қояр едім, кешегі ана Смағұл Елубай, осыларға қояр едім да. Сен ұлтшыл екенсің, сен осы ар намысты екенсің, неге бөрікті болмайсың деп. Бөріктің неге үлгі, әулиелік қой енді ол. Сол әулиелікті неге біз көрсетпейміз үлкендер? Сондықтан бұл жерде үлкендер, біздер қоғамды түзеу үшін біз үлкендер өз ел бастамыз, өзіміз өлуіміз керек. Осыны мына халықты, жастарды алдағанымызды қоюымыз керек. Енді мен бір енді айтайын дегенім, бұлардың бәрін біз енді біз бірімізден жазба түрінде кітаптан оқып неден үйрене алмаймыз. Оның бәрі ақымақтық та. Қазір айтады, мына кітаптарды көбірек шығарса, соны халыққа оқыта берсе, осыдан біз енді керемет ақылды болып кетеміз деп. Осының бәрі тағы да ақымақтық та. Осы ақымақтық неден пайда болады? Мына елбасымыздың өзі өзінің шапыраш атасынан аян үзіліп қалғанда, қазір жалаңбас жүргеннен кейін. Біз құдайшыл болуымыз керек. Әрқайсымыз өзіміздің кітабымыз, аянымыз, таза ақылдан хабар алуымыз керек, тағдырымызға жалғануымыз керек. Ол тағдырға жалғанатын не? Ол айналып келгенде біз әруаққа келіп тіреліміз. Ол әруаққа келіп тірелетін қазір өзі кезде Құранның жеті үні бар. Міне қазір біз соны көрсетіп жатырмыз. Құранның жеті үні барған кезде берекет те болады. Ол жерде барлық ауру да шипа да емделеді. Ол жерде мына адамда осы тағдырына жалған бәрі осы Құранның жеті үніне байланысты. Осы жетінің кезі ағылдың кезінде болды. Сол батада құдірет болды, халық ерді, кейіннен жоғалтып алды да, қазір енді айналдырып жұртты алдап жатыр да. Енді осы Құранның жеті үнін осы біздің мына дін министріне не бәріне осы көргенде сәлем айтса екен, біз соның жетінің қандай болатын екенін. Енді дін министріне кейін айтып кетейін енді аға. Иә. Сіз айттыңыз енді деген оразадан кейін кіріңіз, сонда бар қабыла, мүмкін сөзін жарасса. Міне көрдіңіз ба, осы ораза дегенді осы ертең осы оразада бізге хабар келді, жастардан бастап бүкіл мына халық, қазақ халқы болсын басқа өзге ұлттарда оразаны көп ұстайтын болады деймін. Ең көп ұстайтын себебі неге? Мына оразаның кезінде мына жан бостандыққа шығады. Жан бостандыққа шығады да біздің тағдырымызға жалғанады. Және біз қадір түрі осы оразаның қадір түрі ерекше болады деп отырмын. Және осы оразада мына тарауық намазды қазір мәсхаптарын мешітке жинап алып өлең айтып жұрттың уақытын алады бір жағынан. Екінші жағынан мына осының бәрі жындарға жалғану болады да, осы дұрыс емес. Тарауық намазды біз ата жолында әруақтардың әр адам жеке жеке үйінде оқылу керек. Соныменен осы Құран үні ораза айында Құран үніне жалғанатын ай. Мінекей сондықтан оразаның өзінде берекеті болады. Енді сонда қазақ халқында қазір біздің әр айымыз осы Рамазан сияқты болу керек та. Құран үніне жалғанымыз керек біз. Біз осы әруақтардың батасын алып өл риза алмайды, тірі болмайды дейді. Батаменен ерге көреді, жаңғырменен жерге көреді дейді. Жаңғырменен, яғни айтқанда жанның қуаты келеді. Батаменен біздің сөзімізге, жанымызға батаменен үн келеді, бізге жан береді. Мінекей біз осыны меңгеру үшін енді сізге сол айтып тұрған сол ораза айында болады деген сөз, сол кезде мына есін жинай бастайды. Мына біздің көп дінде жүрген осы ел басып отырғандарға өзінен өзі қажет етсе де етпесе де алла тағала тыйым береді. Алла тағала көбісіне мына мастықтан айыға бастайды, ой келе бастайды, аяндарға жалғана бастайды. Міне сол кезде барсаңыз сіздің де тілегіңіз, ниетіңіз, сөзіңіз қабыл болатын шығар. Сондықтан енді қазір мына халыққа менің бір өтінішім, қазір көп сан жақтан хабарласып жатыр, бәріңізге де көмектесуіміз керек. Шынында ол енді шындығында Құдай енді рұқсат берсе біз оны тәжірибеден өткізгеніміз, қандай ауруға да енді Алладан ғой шипа, бірақ қандай ауруға да сол Алла рұқсат берсе соны алып қалуға болады, көмектесу болады, жүрегі тағдырына да жалғауға болады. Біз оның бәрін өттік, осының бәрін тәжірибеден өткіздік, бірақ біз жұрттың бәрін емдеуші емеспіз ағайындар, соны кешіріңіздер. Бізге бергенде бізге бұны соны таратушы тегін бер, тегін тарат дейді. Біз осы халқымыздың қасиетті ұл қыздарды, қасиетті аққуларды қайтадан Құранға дәл дайырласақ, қайтадан соның әрбір ауылда бір тіптен бір әрбір көшеде сол біз ордалар ашып солар халыққа адал қызмет етсе деп. Сосын тағы да мынандай хабар келді. Атырау жақта енді мына адайларда мына көп менде болдым ғой, бейнеуден де мына жындылық көп та, былай жындылық қасиет күн бақсылық көп қой енді.
Соның кезінде ордалардың бәрін бытшын шығарып, Құранды лақтырып, қолдарына кісен салып, өтірік жаңа ақпарат беріп соттады, қудалады дымғалын. Мен айтамын, мен соны барам десем айтады дейді да, сіз біздің жақтың милициялары жынды шетін сөйтеді дейді да. Қайта енді осындай мына ата жолындағы ақ сұңқарлар, жалпысы мына діншілдер, жалғыз біз емес, мына сопылық деп жүрген тарихаттағылар, осылардың бәрі, егер де біз Құдайдың жолында тура жолда болсақ, біздің шасымызды жерге түсірмейді. Қателік осы дін адамдар біздерін де болып отыр. Біз Құдайға жалғанылмай отырмыз, біз Құдайдың осы тура жолына түсе алмай отырмыз, біз Құранның осы жетіне жалғанылмай отырмыз. Егер де кім жетіне осы зікір арқылы не алатынымызды көрсетейік, жетінің ән болса, керісінше мына Құдай осы мына ел билікте осындай қолшоқпар әпербақандарға сынақты салады, солардың қандай екенін, Құдайдың бар екенін көрсетеді да. Біз сол Құдайдың бар хикметіне, біз жалғануға қайта өзіміз терістеп жатырмыз. Сондайларға, біз сондай әпербақандарға біздерге жол беріп қойдық өзіміз. Өзіміз әдейі соны қолдан ұйымдастырып отырмыз. Сондықтан мына дінді меңгеріп жүрген, өздері иманды жүргендердің бәрі айналайын, біздер осы өзімізді асыра бағалағанды қояйықшы, мен имандымын деп. Шынында мен өзім иманым қандай екен, мен күмәнім бар да. Адам өзін мына көбіне мына десін дейді Абай атамыз айтын. Сосын мен қосарымды мына білемін деген нәрсе бар да қазір. Қазір қазақ деген өзі ақыл айтуға құмармыз. Білемін көбейіп кетті, десін көбейіп кетті. Сосын біз қорықпайтыннан қорқатын болдық. Ана өзіміздің дөртіған жынымыздан қорқамыз. Соның қолында өзімізді ұстап береміз, жынымыздан қорқамыз да. Ал енді қорқатын заттан, Құдайдан қорқудың орнына біз енді мына масқапшы болмаудан қорқамыз. Бізге мына ел биліктің заңынан қорқамыз. Жаңағы осындай ел биліктің заңы қазір қандай не? Сен жалаңбас жүр дейді. Сен осындай, біз тек қана сендер заңмен сендерді қарқ қыламыз дейді. Әркім өздерінше Құдайды іздейтін болса, ол ел билікті адам ғой. Құдай оларға сынақ салады. Біз қазір қоғам арсызбыз. Біз қоғам адам құдайсызбыз. Сонан кейін біздің ел билеушілеріміз де, біздің басқарушыларымыз да, біздің шығармашылығымыз бәрі де сондай. Біздің көңіліміз біздің өзімізден, сондықтан өзімізден өзіміз дейік. Ем шипанды әркім өзінен, бірінші өзінен іздесін да. Кім ауырды, кім жамандыққа түсті, соны Құранда айтқан. Егер де бастарына қайғы қасірет келетін болса, онда оны ешкімнен келмеңдер, екі қол істерінен деп біліңдер деген. Шәкәріміз адам айтқан, егер де сен басыңа бір қайғы қасірет жамандық келетін болса, оны өзіңнің көлеңкеңнен көр, не себепшіңнен көр деген. Яғни біз өзімізді әуел көлеңкемізді зерттеудің жаңағы бірінші осы шариғатымыз дейік, ариятымыз дейік, емді сонан бастайық. Сосын мынау қоғамның мынау мырза жігіттері бар, жақсы мына білімді, өздерінің осындай қалыпты қалай түзесем деп жүрген осы ер азаматтар көп қой. Осыларға енді біз уақыт өтіп баратыр. Біз ғылым мектебін керек жоқ, ел биліктің ашып бергені. Біздер діннің өзі бізге көпшіліктің атынан өзіміз ғылым мектебін ашуға болады. Әрбір қалаларда мына ақ бұлақтарды ашуға болады. Әулие әмбиелердің басында қазір қаншама әулие әмбиелер тұр, солардың бастарының бәрі балығып, кәдімгі қатындардың кәдімгі несін тастайтын жерін айналып кетті, шайтандарына келіп шалбармен келіп. Алматы әлмерек атаның басында ондай теңдесі жоқ, үш бұлақ бар, ондай теңдесі жоқ, бұлақ жоқ әлемде қарап отырсам. Мына Қызылорда тереңгүзек деген жерде Гүлнараның басында қарасаң, сиырдың бәрі боқ түсіп тастаған сол жерде мына тіптен арақ ауруына ем болатын құдық тұр. Мінекей осы Астана болсын, жеті қалада мына шипа құдық ашылады деп отыр. Оған орын керек, жер керек. Мінекей біреу Алматыда, мен үйдің қасында тұр, оның өзінде қазір біз дұрыс күте алмай отырмыз да. Осындай әрбір жерде бұлақ ашылады деп отыр. Осындай біз халық рухани жағдайға келетін болсақ, өзіміздің бұрынғы ата дәстүріміз келетін болсақ, қазір міне итке бір сүйек қарыз дейді ғой, біздің елбасымыз әлем бәріне қарыз болып әбден өзі де шаршады. Мысалы сол қарыздарды етін кім қайтады? Біз қалай соны ұрпақтарымызға соны тастап кетеміз? Қарыз алып өмірден өтеміз ғой. Осы қарыздарды өтейтін бір ақ жол бар, ол Құдайдан. Алла тағала бізге мұнайды көбейтіп беремін деп жатыр, газды шығарып беремін деп жатыр, мысты тіптен сендерге дейді мына мысты бұлақ сияқты ағызып беремін дейді. Мына осы Шыңғыстаудан мына Қаратаудың қойнауы ашылады дейді. Сендер әлемде болмаған мына осындай қазба байлықтар табылады деп жатыр. Бірақ ол үшін біз не істеуіміз керек? Ол үшін бір ақ нәрсе болса, сіздер әсіресе мына журналист қоғамдар осы халықты қалай да біз ел билікке қазір санамыз ашып береді екен, бізді рухани жаңғыртады екен, оны қаражат бөледі деген қажеті жоқ. Мұның бәрі ол бәрі елбасының да, анау отырған жазушылардың да, тарихшылардың да қолынан келмейді. Себебі олардың бәрі
кезіндегі мына атақ даңқ дәрежемен бірін бірінен талантпенен талант әрине талантпен көтеріп алғанда олар енді қазір ашылық болып алды, әбілес кәдімгі періні кіргізіп алды да енді өздерінің атақ абыройын беделімен қорғауғана жұмыс істейді да бәрі бұрмалайды. Мұның бәрі төменгі халықтың өзі атқару керек та, төменнен шыққан өздерің сияқты болса шынымен зерттеп ізденіп жүрген осы көргенді осы әулиелердің ұрпақтары осылар бізден біргейік жиналайық, айта алатын әлі халыққа құпия да көп, көрсететін нәрселер де көп, түсіндіретін білдіретін нәрселер де көп. Енді осының бәрін тағы біздің бір қателігіміз бар. Біздің қателігіміз осы қазір мына көгілдірінеден YouTube-тан енді көрсететін шығар, оның бәрі екінің бірін көре білмейді да, оның бәрі бірдей соған бір телефон ұстап жүрген жоқ, я оған неған жоқ. Сосын қазір біздің ел биліктің осы несі айналады да бүкіл ненің бәрін ойын сауық қойын мына көгілдір терезелердің бәрін сонымен жауып тастады да бірде бір бұндай ақпараттар берілмейді, халыққа бұл жетпейді. Сосын қазір енді кітап шығарамыз деп жатыр да, олардың кітап көгілдір телевидениеден деймін да, сол арнаулы өзі уақыт белгілеп осындай мына халықты қалай емделу керек, қандай тазару керек, қандай неден қалай құтылу керек деген сияқты осының бәрін мына масқапшылардың жас балдардың жаңағы шетелден еніп келген өтірігі емес, қазақтың бір шындығын айтатын уақыт келді да. Шындығын айтайық, соны шынында іс жүзінде тексеріп көрсін да, халық ақымақ емес қой, салыстырып көрсін да қайсысы рас қайсысы өтірік екен. Шындықпен жүруді үйретейік халыққа. Осыны сосын енді менің бір тағы бір өтінішім бар осы халыққа, халықтың алдына. Мына ата жолы деген шынында үлкен мына ақылдың бастауыменен жүрек көз құлағын ашу деген басталды ғой жерге жалғаным. Осыны біз халық қазір терістеп әбден жұрттың бәрі забыт алғанда, өйткені апара береді, апара береді, әулие әмбиелердің басына апарады да сен керек өтіп кетесің дейді да. Батаға тек Түркістан түседі, Түркістанға апарады. Көп айтып жатыр ғой, ақша істеудің жолын тауып алды. Кезінде бұны сынақ болып жаңағыдай онда дұрыс болды. Енді шынымен нағыз батаға, нағыз осыны жалғанатындар осындар бар. Ол бата қазір оның бәрі жоғалып кетті, тек қана бізде үн тұр. Жаңа көрдіңіз ғой батада, дұрыс шықпай тұр әлі бата. Осыны меңгеруге, осыны қалай да соны халық алдында көрсетуге, әлем алдына шығару осы ақылдың мына жүрек құлағын ашуды жеті еркек дайындайсың деген маған соған шынымен мына халықтың бір жәрдем беретін осы ата жолынан түсіргендерін жәрдем беретін уақыт келді шынымен. Сосын тағы біріне мынау зікір деген нәрсе бар. Кеше мен естіп жатырмын, қазақтың мына дін дәстүрін зерттеуге Кореяның ғалымдары келіп жатыр дейді, ертең ағылшындар да мына Америка ғалымдары не болады, тіптен бізге қазір мына осы Арабияның шейхтарын шақырып алып сол зікірдің құдіретін көрсететін мезгіл де келді да. Сол зікірді мысалы бізде бар кішкентай анаумен, мен соны біз өрсете алмай жатырмыз. Соны зікірге қазір қатысып жүрмін енді, көремін деп үш төрт рет болды, бірақ енді сіз сияқты порталға кіре алмай жүрмін. Аналар иә, жұрттың ақпараты қайық сияқты тербеленіп отырамын, бірақ әлі мүмкін әлі дайын емес шығармын. Сол ғой, енді ол оңай емес, бір айтуға ғана оңай да, бірақ іс жүзінде сол зікірге кіргізу үшін, сол өзінің тағдырынан хабар алу үшін, сосын және оған бір көрдің бе тип қашып не қылып жатсың, оған ұзақ уақыт біз мысалы емге келген адамдарды өз бөлмеден шығармаймыз. Ол таң атпай таңертең зікірге қатысам, кешке зікірге қатысам, мысалы бір рет 10 күннің ішінде мына іштегі тұрған қандай лас нәрселерін шығарып тастауға болады. Сол кеше қарап отырсаң, бір жеті сегіз күннің ішінде қап қара болып келгендер аппақ болып тазарып өздері бір басқа бір өмірге дегенде кетіп жатыр да. А енді осы неге тек қана мен ғана оны білуім керек? Осы бір қателік та. Осы неге болсын біз мешіттерде міне үйретпейміз? Неге осыны имамдар меңгермейді? Неге осыны кез келген намазхандар меңгермейді? Біз осы халыққа біз неге соны әлемге үйретпейміз? Неге сосын тағы мінекі тағы бір жағдай, қазір мына орыс халқымен араға мына от салушылар көбейді. Бұл да бір жынның ықпалы ғой, жындық топтар. Ана орыс құл деп бірін бірін түртпектеп біз мына кер жазуынан не қалсақ, біз латын төнісіне көніп осындайың бар. Мына үлкен бір тағы осындай бір басталды да айналып келген. Бұл неге біздің қазақтың болашағын міне әбілестің осындай тосуы. Қазақтың болашағы қандай?
біз жаңағы айтқандар қағидалар неғып осы 136 ошақтық нені біз сонан 136 мың мүмкін әулиенбилердің бас көтерілетін шығар. Сол ошақтардың бәрін біз зират орнына айналдыратын болсақ, сонан ем шипасын көрсететін болсақ, бізге мына ормандай орыс, орыс деген мына қытайлардың өздері ертең соны меңгере бастайтын болады. Жақсы. Міне көрдіңіз бе, осы арқылы біз мына әлемдегі сира бүлік діннің қандай екенін бәрін тоқтататын кім болады? Осы орыс халқы болады да. Өйткені біз қанша қазір зікірді басқаны көрсеткенмен де оған сенбейді, ал енді соған бұйытын, осыны меңгеретін ормандай орыс келе бастаса, әлем, мына христиан әлем бәрі де түсіне бастайды. А, мына ислам дінінің құдіреті ғой дейді бұл. Осы исламның құдіретін шектеуге болмайды. Осы қазақ тілінде тұр, қазақ ата дәстүрінде тұр. Біз соған атсалысып, қайта осы 100 мыңдап айына 200 мыңдап миллиондап мына орыс халқын қалайды бізге зираттады, біз әлемді өзін қаратудың жағдайын жасауымыз керек. Біз соған дайындық жасауымыз керек. Бізге ана керегі жоқ, мына спорт сарайлары да керек шығар, бірақ қазір бізге біздің спорт сарайымыз, біз шифа сарайларды көбірек соған көңіл бөлу керек. Соған осы сонан бастағанымыз дұрыс та негізі. Әуелі өзіміз тазарып алайық арамыздан. Сосын өзге халықты тазартатын біз шифа беретін әлемге мінекей Құрандағы айтқан, мен сендерге Құраннан шипа және рахмет түсірем деген осы қазақ халқы біз боламыз мінекей. Біз әлемге шипа және рахмет болатын елге айналамыз. Біздің әрбір бұтамыз, шөбіміз, әрбір малымыздың өзі әлемдер ертең оны ем түрінде сатып алатын сондай халыққа айналуымыз керек. Сондықтан арлы болайық ағайын.